Кеше ғана Адырна порталында биыл жүргізген байқауда сіз 100-ден жүйрік болып, жылдың іскер әкімі болыпсыз, иә? Яғни өзіңізді осы орынға лайықпын деп санайсыз ба? Дәл брифингке шығар алдында бұл бір ұпай жинау бұл емес пе? Мен шынын айтсам, енді ол порталдың кісілерін, болмаса иелерін танымаймын, көрген де кісілерім емес. Ал енді оны лайықты, лайық емеспіз, оны халық біледі ғой, енді басшылық біледі. А менде ондай мақсат та болған жоқ, ой да болған жоқ. Мен ол кісілерге шығар бүгін деп айта алмаймын ғой мен, шын айтсам. Иә. Әселім ханым, бүгінгі Яғни тақырыпқа өзіңіз сай көрдіңіз келмейді ғой, иә? негізі. А? Өзіңіз көрдіңіз ба соны? Көрдім, әрине. Бірінші жібереді ондайды, білесіз ғой, көрген кісілер. Рахмет. Негатив шықса да, бірінші жібереді бізге, жақсы хабар болса да, жібереді. Әрине, көреміз, әлеуметтік желіні жете қадағалап отырамыз. Олсыз болмайды ғой қазір күнделікті. Шынын айтсақ, біздің көмекшіміз сияқты ғой қазір. Не болып жатыр, қай жерде не болып жатыр. Шынын айтсақ, түнгі 1-2-ге дейін қараймыз оның арасында.